Кешкі сағат 9-лар шамасында кезекті жол апаты Бәйдібек би даңғылының бойында қасірет мемориалына жақын жерде орын алды. Мұнда ВАЗ-2114 және Opel Vectra көліктері соғысып қалған. Осы жол апатының салдарынан жаяу жүргінші зардап шекті. Куәгерлердің айтуынша, ВАЗ көлігі жаяу жүргіншілерді өткізіп тұрған кезде оның артынан келген Opel ұрады. Vectra-ның рөліндегі азаматша ВАЗ-дың тоқтағанын байқамай қалдым деп отыр. Соның салдарынан ВАЗ алға жылжып кетіп, жолдан өтіп бара жатқан үш жаяу жүргіншінің біреуін қағып кетеді. Оны жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен. Қазір оқиғаның қалай болғанын әкімшілік полиция басқармасының анықтаушылары тексеріп жатыр. Ал түнгі сағат 11-лер шамасында кезекті жол апаты Бекет Батыр көшесінің бойында орын алды. Мұнда 5-ші үлгідегі BMW көлігінің жүргізушісі рөлді басқара алмай қалып, жолдың шетіндегі электр бағанасын соққан. Соның салдарынан бағана сынып кетіп, кабель желісіне ілініп қалады. Осының кесірінен бірнеше орамдағы үйлерде жарық сөніп қалды. Оқиға орнына келген полиция қызметкерлері көліктің жүргізушісін ұстап алды. Енді оған заң алдында жауап беріп, электр бағанасының қалпына келтіру жұмыстарының ақысын да төлеуге тура келуі мүмкін. Түнгі сағат 10:30 шамасында Ордабасы алаңындағы полиция бекетіндегі тәртіп сақшыларына бір азаматша келіп көмек сұрайды. Ол саябақта қыдырып жүрген кезде 5 жасар ұлынан көз жазып қалғанын айтқан. Азаматша өзінің 5 жасар баласын жоғалтып алғанын хабарлады. Біз дер кезінде келіп, азаматшаның өзін алып, көл бекетіне келіп, бұларын қағылы қылып, сауытқан жан-жағына қарап, жас баланы тауып алып, бізге хабарын берді, ата-анасына келіп, табыс еттік. Тәуелсіздік паркінде бала шағамды ойнатуға алып шыққан едім, жоғалтып алдым, осы полицияларға рахмет, көмегін тигізіп, баламды қолыма әкеп берді. Қандай жағдайда да өзінің перзенті үшін алдымен ата-анасы жауап беретінін ескерткен тәртіп сақшылары бұл келіншек пен оның баласын үйіне алып кетті. Күндізі сағат 12-лер шамасында төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына Қалтаев көшесінің тұрғындары хабарласады. Олардың айтуынша, құрылыс жүріп жатқан учаскедегі тереңдігі 5 метрлік шұңқырға 36 жастағы жалдамалы жұмысшы құлап кеткен. Ол сол күйінде қимылсыз 15 минутта жатып қалыпты. Оқиға орнына келген құтқарушылар жедел қимылдап, тақтайларды кесіп, шұғыл түрде құтқару тақташасын жасайды. Себебі жарақат алған азаматтың омыртқасы бүлінген болуы мүмкін. Сөйтіп 12 минуттың ішінде құтқарушылар төменге құлаған жұмысшыны жоғарыға алып шығып, жедел жәрдем дәрігерлерінің қолына тапсырды.